мен Алтай Атыраудың арасы, тау бауыры өзен көлдің жағасы. Жастайынан жеті атасын жаттаған, сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Теуіп қалса темір үзіп кететін, өтетін, қайсар туған мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, есігі байтақ даласы, алашым деп аттанса ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Жасытпаған дұшпанының жаласы, жыр термеден табылатын дауасы. Жанын берер, барын берер, ел үшін, жер үшін, сертке мықты мен қазақтың баласы. Топқа түссе тақым қысар анасы, тулап кетсе тас төгітер тағасы. Ел сенімін, ер сенімін